Астана Экспо 2017 халықаралық көрмесіндегі Франция павильонын 350 мыңға жуық адам тамашалаған. Көрмеге келген әрбір алтыншы турист міндетті түрде француздардың баламалы энергия саласындағы жетістіктермен танысады. Бұл туралы Францияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Франсис Этьен Мырза хабарлады. Баспасөз мәслихаты Қазақстан мен Франция арасындағы дипломатиялық байланысқа 25 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Бүгінде екі ел арасында сауда-экономикалық және мәдени тұрғыдан әскерлік қарым-қатынас орнаған. Қазір Францияның Қазақстанға құйған капиталының жалпы сомасы 13,6 миллиард еуроға тең. Әсіресе уран, титан, мұнай өндіру, темір жол локомотивтерін жасау, агроөнеркәсіп, құрылыс, фармацевтика саласындағы жобалар сәтті іске асып жатыр. Aujourd'hui nous avons 650 étudiants казахстанais. Франция батыс елдердің арасында ең алғаш болып 1992 жылдың 25 қаңтарында Қазақстанның егемендігін мойындады. Ал қазақ елі 2008 жылы Орталық Азияда алғаш болып Франциямен стратегиялық серіктестік орнатты. Екі тараптың барлық саладан байланысы бар. Бүгінде Францияда 650 студент жоғары білім алып жатыр. Оның жартысына жуығы болашақ бағдарламасымен оқиды. Франция Қазақстанның негізгі сауда серіктестері тізімінде 6-шы орында. Алдағы уақытта 1-ші болмаса да 2-ші, 3-ші орынға шықсақ дейміз. Бірнеше бағыт бойынша біріккен жобаларды іске асырамыз деген жоспарда бар.